Алматыда шағын және орта кәсіпкерлік нысандарын тексеру жұмыстары жалғасуда. Бұл жолы тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының мамандары жергілікті полиция қызметкерлерімен бірге Әуезов ауданының бірқатар тамақтану орындары мен сән салондарына бас сұғып, олардың жұмыстарын бақылап шықты. Шағын және орта кәсіпкерлік нысандарында санитарлық-эпидемиологиялық нормалар қаншалықты сақталып жүр. Тақырыпты мониторингтік топпен рейдке шыққан тілші жалғастырады. Әуезов ауданында орналасқан шағын және орта кәсіпкерлік нысандарының жұмысын қадағалау бойынша бүгін тексеріске 3 мобильді топ шықты. Олар мұндағы санитарлық гигиеналық талаптардың және Алматы қаласы бас санитар дәрігерінің қаулысының сақталу-сақталмауын бақылап жүр. У вас вот между столами, да? Вот между столами. Не сажайтесь. Вот, согласно постановлению 29, да? 29 от 17 мая. Все вот эти между столами, между людьми должны соблюдать 2 метра дистанция. Это все сделает. Осылайша тамақтану орындарының өкілдері олқылықтардың бәрін жоямыз деп уәде беріп құтылды. Десе де кемшіліктері өте көп шағын және орта кәсіпкерлік нысандарына қатаң ескерту жасалды. Мұнда анықталған олқылықтар бұл орынның карантин талаптарына мүлде сай келмейтінін байқатты. Біз қазір тексерген мына екі қоғамдық тамақтандыру орны тағам және дегермен. Бұл жердегі негізгі кемшіліктері жаңағы келіп жатқан адамдардың арасындағы арақашықтық сақталмауы, дене қызуын өлшеуін бұл кісілер біреуін жасса, біреуін жазбай жатыр. Бүгін уақыт берілді. Ертеңге дейін осы кемшіліктерін жоймайтын болса, онда біздің тарапымыздан әкімшілік іс қозғалады бұл кісілерге. Тамақтану орындарынан бөлек сұлулық салондары да тексерілді. Мұнда айтарлықтай тәртіп бұзушылық анықталған жоқ. Дегенмен қызметкерлердің дене қызуы жазылатын журнал соңғы рет 16-сында толтырылыпты. Сол бойынша қожайынға ескерту айтылды. Все боятся, чуть простыли, передайте температуру померить. Ал кей тамақтану орындарында орнатылған дезинфекциялық құралдар тексеріс тобына көрсетілген сертификаттарына сай келмейді. Одан бөлек қызметкерлердің 3 сағат сайын ауыстырып отыратын бетперделері санына жетпеді. Оларға қатысты тексеруші топ ескерту хаттарын толтырды. Сая Меңдеке, Мұрат Тайжан, Нұрбол Сазабеков, Алматы телеарнасы.